Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгін біз кезекті сұхбатымызды жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының уағыз насихат бөлімінің маманы Думан Сайфулла мырзамен өтетін болады. Саламатсыз ба, Думан мырза? Сізді көргеніме қуаныштымын. Сұхбатқа келіскеніңізге рахмет. Жалпы алдағы күндері Қазақстанда 28 маусым күні Бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің төл мерекесі аталып өтіледі, иә? Соған байланысты жалпы мынау медиа саласында діни контенттің алатын орны жайында айтып өтсеңіз. Қазіргі кезде мынау медиа саласында дін насихатының маңызы өте үлкен. Өйткені қазіргі кезде дін насихаты деген кезде тек қана бұл мешіттерде имамдардың уағыз насихат айтуы емес. Біздерде қазір осы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының қызметкерлері, өңірлердегі имамдардың баршасы, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы, бас мүфти хазіретіміз Наурызбай Қажы Тағанұлының бастамасымен осы медиа саласына қазіргі кезде ерекше назар аударылуда. Бізде мысалы діни басқарманың ақпарат бөлімі өте үлкен бөлімнің бірі болып саналады. Сол жерде білесіздер, біздің осы бас мүфтиіміздің бастамасыменен Мұнара телеканалы ашылған болатын. Қазіргі кезде қарайтын болсақ, мынау жат ағым идеологиясын қабылдаған радикалды көзқарастағы адамдарды көбінесе осы жолға түсіп кетуіне себепші болған нәрсе де олардың сол интернет арқылы білім алуында. Сол үшін де біздер қазіргі кезде медиа саласын дұрыс өзіміздің дәстүрлі дінімізге сай қажетті мағлұматтармен қамтамасыз ету уақыт күттірмейтін заман талабы болып саналады. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы әсіресе осы жерде жаңағыдай қазіргі кезде барынша күш жігерін салып үлкен осындай ауқымды жұмыстар атқаруға тырысып жатқандығы бар. Енді мысалы пышақтың да екі қыры бар деп айтып жатамыз ғой. Дін дегенде тура сондай нәрсе. Бізде қазақ халқында дін тәрбие дінгегі деп жатады. Егер де жаңағыдай діни тәрбие дұрыс насихатталып жататын болса, ол ата-ананы сыйлауға, отан сүйгіштікке, үлкенге құрмет, кішіге ізеттілік деген дүниелерді үйретіп жататын болса, ол өте керемет. Осының барлығын қазақ халқында білесіздер, бұл имандылық тәрбиесі немесе имандылық деп атап жатады. Осындай бір имани дұрыс дүниелер насихатталып жатса, ол өте керемет. Тіпті ол нәрсе керек қазіргі уақытта. Оның зияны екі нәрседен болуы мүмкін. Біріншіден жаңағыдай дұрыс емес ниеттегі адамдар теріс діни мағлұмат беретін болса, ол енді өте зиян, жаңағы соны қабылдаған адам. Ол үшін енді бір дұрыс білім, дұрыс иммунитет қажет. Адам баласы оны сараптай алатындай, жаңағыдай бір діни мағлұмат тоққан кезде мынау дұрыс, мынау бұрыс дейтіндей. Екіншіден кейде адам баласының ниеті дұрыс болуы мүмкін. Бір жанашырлықпенен бір дүниені жазғысы келеді, бірақ оның нақты бір діни білімі, діни сауаты болмағандықтан кейде асырып айтып жатады, кейде жеткізбей айтып жатады. Сондықтан жаңағы оны оқушы адамдарда дін туралы бір дұрыс емес мағлұмат пайда болады. Жеткізушінің кінәсінен осы жерде. Сол мысалға жеміс, егер де оны піскен кезде, толған кезде жесеңіз, оның дәрумені бар, адамның ағзасына өте пайдалы. Бірақ шикі жемісті жесеңіз, ол адамға керісінше жаңағыдай ішін ауыртады, басқа болады деген сияқты зиян. Сол сияқты дұрыс діни мағлұмат алатын болсақ, оның пайдасы өте үлкен. Яғни теріс мағлұмат алатын болса, дін туралы жаңағы дін ұстай алсаң, қасиет ұстай алмасаң, қасірет те айтып жатады ғой, онда ол өте зиян. Осы ретте айтып өтсеңіз біздің оқырмандарымызға, жалпы діни ақпаратты әлеуметтік желілерден оқыған кезде оның ақ пен қарасын, яғни дұрыс немесе бұрыс екенін қандай бір белгілерге қарап аңғаруға болады? Мысалы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өзінің төл сайты бар, муфтият.kz деген. Сол сияқты бізде бүкіл өңірлерде орталық мешіттердің өзінің сайттары бар. Сол жерде жалпы діни басқарманың айтылып жатқан негізгі уағыз насихат жұмыстары, негізгі жасалып жатқан басқа да шаралардың барлығы сол жерде жарияланады. Басқа да бізде мысалы жақында ашылды электронды кітапхана, осы муфтият.kz. Кітапқа қызығатын болса, сол жерден ашып оқыса болады. Қазіргі бізде діни басқарманың баспа бөлімінде шығып жатқан кітаптардың барлығының электрондық нұсқасы сол жерде тұр. Немесе бізде жаңада YouTube әлеуметтік желісінде осы муфтият.kz деген арнайы канал бар. Сол жерде де осындай діни басқарманың уағыз насихаттары бар. Немесе муфтияттың сол сайтында да әріптестер деген неде тұр, қандай сайттарға кіруге болады, сол жерде барлығы жазылған, сол жерден толық ақпарат алса болады. Әлеуметтік желілерді пайдаланудың
діни тұрғыдағы әдептерін атап өтсеңіз? Ғалымдардың сөзі бар, егер де мұны білімің сенің тұз болатын болса, әдебің ұн болсын дейді. Яғни біз ол нанды илеген кезде қанша деңгейде ұн болады, қанша деңгейде тұз болатындығын білеміз. Яғни сол әдептілік әрбір нәрседе керек. Әсіресе қазіргі кезде әлеуметтік желіні пайдаланбайтын адам кемде кем шығар. Тіпті қазіргі кездің эпидемиясы деуге де болады. Дініміз адам баласының уақытын тек қана жақсылыққа жұмсауға үйретеді. Тіпті пайғамбарымыздың айтатындығы бар, екі нығмет бар. Адам баласы оның қадір-қасиетін жақсы түсінбейді, білмейді. Соның бірі бос уақыт болатын болса, екіншісі денсаулық деп айтады. Сол әлеуметтік желіні пайдаланба деген нәрсе жоқ, оны жақсылықта пайдалану керек, жақсылығын алуымыз керек, жаман тұстарын тастауымыз керек, бірақ оның да өзіндік бір шегі бар. Адамның басым көпшілік уақыты сонымен өтіп кетпеу керек. Осы нәрсеге мұсылман адам жалпы өте абай болу керек. Барлығы бір онлайн түрде виртуалдық бір әлем болғандықтан көбінесе мынау сөз жауапкершілігі деген нәрсені адам баласы арқалай алмай жатады. Яғни бір-бірін тілдеу, ғайбаттау деген нәрсені көп көріп жатамыз біздер. Осы нәрседен өте бір сақ болу қажет. Немесе бір адам осылай істепті десе, ол ақпарат тексермей, бірден ол адамды жамандап кету, сыртына қарап баға беру деген сияқты Шәкәрім бабамыздың айтатын сөзі бар. Таза емес деп шекпенін сыртын көріп сынтаққа дейді. Әркім орар еткенін өз ісіңді салмақта деп жатады. Сол әлеуметтік желіде де осы нәрсені ұмытпау қажет. Думан мырза, рахмет, алтын уақытыңызды бөліп, құнды ақпараттармен бөліскеніңізге. Қуанышты, жақсы күндерде кездескенше. Айтқаныңыз келсін, Алла берекесін берсін.